Саламатсыздар ма балалар, Қазақстанның қазір заманғы тарихы пәні бойынша кезекті дәрісімізді бастаймыз. Бүгінгі дәрістің тақырыбы 20-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстандағы кеңестік реформалардың қайшылықтары менен зардаптары деп аталады. Дәрістің жоспары бірінші соғыстан кейінгі жылдарда Қазақстанның қоғамдық саяси және әлеуметтік экономикалық жағдайы. Екінші, Хрущевтің жылымығы жылдарында Қазақстан ауыл шаруашылығының әкімшілдік-әміршілдік әдістерімен жүргізу шаралары. Үшінші, Брежнев бастаған топтың билікке келуі 1965-66 жылдарда экономикалық реформалар. Төртінші, республика өнеркәсібі дамуындағы тоқыраулық құбылыстар. Экологиялық дағдарыстар. Соғыстан кейінгі жылдары Ұлы Отан соғысы аяқталғаннан кейін елімізде өте ауыр экономикалық жағдай қалыптасады. Өйткені кеңес одағы соғыстан әлсіреп шықты, 1710 қала, 70 мыңға жуық деревня, селолар, жүздеген заводтар мен фабрикалар, шахталар, темір жолдар істен шығып жатты. Соңғы деректер бойынша кеңестер одағы соғыста 30 миллионға жуық адамнан айырылады. Ол әрине елдегі адам ресурстарын тапшылығын туғызған болатын. Осындай қиындықтарға қарамастан, кеңес одағының алдында осы қысқа мерзімнің ішінде қалыс шаруашының қалпына келтірілу керек болды. Мыңдаған қазақстандықтар, жұмысшылар, мамандар, қызметкерлер осы Ленинград, Сталинград, Брянск, Донбас, Украинада және де басқа да аудандарда еңбек етті. Қазақстанның экономикасы бейбіт құрылысқа бейімделіп қайта құрыла бастады. Соғыстан кейінгі жылдары ауыр өнеркәсіпке ерекше көңіл бөліне бастады. Әсіресе мына болат өндіру, цемент, қара және түсті металлургия, тау-кен кәсіпорындарын дамыту жолға қойыла бастайды. Осы жылдары Ақтөбедегі ферроқорытпа, Қарағанда металлургия комбинатының жаңа бөлімдері іске қосылады. Қаратау тау-кен комбинатының құрылысы аяқталады. Жалпы 1954-57 жылдары Қазақстанда 730 өнеркәсіп орындар мен цехтар құрылып іске қосылады. Сонымен бірге ауыл шаруашылығының да жағдайы ауыр болды. Ауыл шаруашылығында осы халықтың асыл түлікке деген сұранысын қамтамасыз ете алмады, өйткені сол кезеңдегі ауыл шаруашылығының артта қалуының себебі экономиканы басқарудағы әкімшілдік-әміршілдік жүйе, жергілікті жағдайлармен есептеспеу, жоғарыдан бұйрық беру сияқты құбылыстардың орын алуы болды. Соғыстан кейінгі жылдары осы зиялы қауымға қарсы сталиндік қуғын сүргін саясатының жаңа толқыны басталады. Осы Ленинград пен Мәскеуде Ленинградцы, дәрігерлерсі деген науқандар жасалып жатқан кезде қолдан Қазақстанда Бекмахан бізі ұйымдастырылады. Ермұхан Бекмаханов талантты, дарынды тарихшылардың бірі болды. Ол 1943 жылы Қазақ КСР тарихы деген күрделі еңбектің авторларының бірі еді. 1946 жылы Ермұхан Бекмаханов Мәскеудегі КСР ғылым академиясына өзінің докторлық диссертациясын қорғайды. Ал 1947 жылы 19-шы ғасырдың 20-40 жылдарында Қазақстан деп аталатын іргелі монографиясы жарық көреді. Ғалымның осы еңбектегі Кенесары Қасымұлы бастаған ұлт азаттық көтеріліске қатысты өзінің көзқарасын сол кездегі идеология саласында отырған адамдар бұл ұлтшылдық саяси зиянды қауіпті деп баға береді. Сөйтіп 1925 жылы Ермұхан Бекмахан 25 жылға сотталып, Сталин өлгеннен кейін ғана 1954 жылы ғана ақталып шығады. Осы жылдары Ермұхан Бекмаханов қана емес, сонымен бірге Қажым Жұмалиев, Ахмет Жұбанов, тарихшы Бек Сүлейменовтар қуғындалады, ал Қаныш Сәтбаев пен Мұхтар Әуезов Мәскеуге кетіп қалуға мәжбүр болады, осы саяси қысымның салдарынан. 1953 жылы наурызда Сталин қайтыс болғаннан кейін ОКП орталық комитетінің бірінші хатшысы болып Хрущев сайланады. Ал Қазақстанда осы коммунистік партия орталық комитетінің бірінші хатшысы қызметінен Шаяхметов
босатылады. Оның орнына Пономаренко екінші хатшы болып Брежнев сайланады. 1956 жылы Хрущев осы коммунистік партияның 20-ші съезінде Сталиннің жеке басына табынудың пайда болу себептері, мәні мен ерекшелігі деген тақырыпта өзінің баяндамасын жасайды. Ол баяндама сол кезде жарық көрмейді. Тек 33 жыл өткеннен кейін ғана «Известия КПСС» журналында 1989 жылы жарық көреді. Осы баяндамасында Хрущев Сталиннің қуғын-сүргін саясаты бұл адамзатқа қарсы жасалған қылмыс деп баға беріледі. Осы жылдары азық-түлікпен қамтамасыз етудің қиындығына байланысты 1954 жылы ақпанда Коммунистік партияның пленумында елімізде астық өндіруді ұлғайту, тың және тыңайған жерлерді игеру туралы қаулыға қабылданады. Осы қаулыға байланысты Қазақстанның 6 облысында тың жерлер игеріледі. Олар Ақмола облысы, Қостанай, Көкшетау, Солтүстік Қазақстан облысы, Павлодар облысы және Торғай облыстарында. 1954 жылдың өзінде күсіру бойынша 13,14 миллион гектар жер жыртылған болса, Қазақстан бойынша 6,5 миллион гектар жер жыртылады. Бір жылдың ішінде 1954-55 жылдары Қазақстанда 337 сапқоз құрыла бастайды. 1954-55 жылдары кеңес одағы бойынша 29,17 миллион гектар жер жыртылса, соның 18 миллионы Қазақстан бойынша жыртылады. Жалпы тың жерлерді игерудің қорытындысына келетін болсақ, осы тың жерлерді игерудің нәтижесінде Қазақстан астықты өлкеге айналды, өзін астық пен нанмен қамтамасыз ете алатын болды және астықты сыртқа экспорттайтын ел болды, елге айналды. Осы тың жерлерді игерудің зардаптары да болды. Оның алғашқысы осы тың жерлерді игеруге 2 миллионға жуық КСРО-ның Европалық бөлігінен өзге ұлт өкілдері келді. Бұл болатын болса демографиялық ахуалды өзгертті. 1959 жылғы санақ деректері бойынша қазақ халқы Қазақстандағы 29% ғана құрады. Екіншіден топырақ эрозиясы күшейді. 1960 жылдарға қарай 9 миллион гектар жер эрозияға ұшырайды. 1962 жылы Хрущевтің бастамасыменен осы Ақмола қаласы Целиноград болып өзгертіледі. Жалпы осы тың жерлерді игерудің нәтижесінде қазақ халқы өзінің ұлттық тілінен, салт-дәстүрінен жойылып кету қаупі туындайды. Сонымен 1963-64 жылдары Хрущев 10 жылдығы, яғни осындай жеке басқа табыну, оның зардаптарын жою туралы қаулы қабылдау арқылы елді демократияландыруға жол ашса, екінші жағынан осы валютаристік субъективті шешімдер арқылы, яғни экономиканы экстенсивті жолмен дамыту арқылы тарихта қалды. 1964 жылы Қазан пленумында ел басшылығы өзгертіледі. Хрущев қызметінен босатылады. Оның орнына Леонид Ильич Брежнев тағайындалады. КСРО министрлер кеңесінің төрағасы болып Косыгин болды. Сөйтіп 60-шы жылдардың ортасында шаруашылық реформалары жүргізіле бастады. 1965 жылы қыркүйек пленумында осы экономиканы басқарудың әкімшілік әдістері сыналады. Өнеркәсіпті басқарудағы салалық қағидаларды жүзеге асыру қолға алынады. Одақтық министрліктер құруды ұсынылады. Кәсіпорындарға өзін-өзі дамытуға мүмкіндік беріледі, дербестік беріле бастады. Оларға шаруашылық есеп кеңінен ене бастады. Және де материалдық жағынан ынталандыру шаралары неғұрлым ойластырылған түрде жүзеге асырылады. Осының нәтижесінде 1966-1970 жылдар, яғни 8-5 жылдық жоғарғы жетістіктерге қол жеткізген 5 жылдық болды, немесе 6-5 жылдық деген тарихта атауға ие болды. Осы жылдары Қазақстан мынау сары фосфордың 90% фосфаттың 40%
мыс мырыш қорғасының 70% отанға беріп отырды одаққа. Республика осы жылдары хром өндіруден КСРО-да бірінші орын, көмір, шойын, марганец өндіруден үшінші орында болды. Сонымен бірге 1965 жылы ауыл шаруашылығын дамытудың тиімді бағыттарын қарастырған Наурыз пленумы болып өтті. Осы Наурыз пленумында үкімет бұдан былай ауыл шаруашылығы өнімдерінің сатып алу бағасын, колхоз совхоздардың бағасын көтерді, өсіретін болды. Және жоспардан артық алынған астықтың өнімді осы сату мүмкіндіктерін колхоз совхоздардың өздеріне берді. Міне сөйтіп осындай шаралар жарты кеш атылай жүргізілгенменен біршама жетістіктерге жетуге мүмкіндік берді. 1970 жылға қарай өнеркәсіп өнімі 70%-ға, ал ауыл шаруашылығы өнімінің жалпы өсімі 28%-ды құрайды. 1970 жылдарға қарай осы 60 жылдарда басталған реформалар тежеле бастады. Осы өндірістің тиімділігін арттыруға байланысты көптеген шаралар жасалады, бірақ ол көздеген күткен нәтиже бермеді. Кеңестік экономика негізінен директивалық ұстаным мен орталықтың жоғарыдан бұйрық беру арқылы басқарылып отырды. 1970 жылдары Қазақстанда 1975 жылдары 1000-ға жуық өнеркәсіп орындары, цехтары іске қосылды. Қазақстандағы орналасқан өндіріс орындарының 50% осы одақтық министрліктердің қарауында болды. Одақтық министрліктері Қазақстанның республиканың мүддесін қорғамады, көздемеді. Осы жылдары әлеуметтік салада ұлттық кадрларды дайындауда, қоршаған ортаны қорғауда үлкен қайшылықтар орын алады. Экологиялық мәселелерге туындатты. 1960 жылдарға қарай осы арал проблемасы үлкен күрделіп проблемаларға айнала бастады. Арал теңізінің суы тартыла бастады. Оның су деңгейі 14 метрге дейін, судың көлемі 60%-ға дейін азайды. Арал теңізінің құрғап қалу себебі Амудария мен Сырдария өзендерін есепсіз сол кезде мақтаға күрішке пайдалану осы арал теңізінің құрғауына, оның түбіндегі тұз шөгінділерінің ауаға таралуына, соның нәтижесінде гепатит, онкологиялық аурулардың өршуіне әкелді. Сонымен бірге Байқоңыр ғарыш айлағы 6717 шаршы шақырымды алып жатқан үлкен экологиялық мәселе болды. Өйткені космостық корабльдерді ұшыру кезінде озон кесігі пайда болып радиация таралды. Байқоңыр кешеніне Қазақстан аумағына жыл сайын 30-35 мың тонна улы заттар таралып отырды. Және де үлкен экологиялық мәселелердің бірі болған бұл Семей полигоны. Семей полигонында алғашқы атом қаруы 1949-20 тамызда сыналады. Жалпы қазақ жері КСРО-ның ядырлық полигондар және ядырлық сынақ жасайтын сынақ алаңына айналды. 715 ядырлық сынақ жасалса КСРО-да, соның 470-і Қазақстанда сыналады. Семей полигонында 1963 жылға дейін 13 сынақ ауада ашық атмосферада жасалады. Ал 1989 жылдардың аралығында жер астында сынала бастайды. Жалпы Қазақстанда 38 ядролық сынақ 27 жерде жасалып отырды. Бұдан да басқа Азғыр полигоны Атырау облысындағы осы жерде жаппай қырып жоятын қарудың 17-сі сыналған. Капустин-Яр, Ақтөбе облысының территориясында, оңтүстік Қазақстан жерлерінде осы құпия сынақ полигондары жұмыс жасаған. Арал теңізіндегі Барсагелмес, Возрождение аралдарында бактериологиялық қарулар сыналып отырды. Осы 80 жылдардың басына қарай КСРО-ның экономикасы дағдарысқа келіп тірелді. Қазақстан экономикасы да осындай қиын жағдайда болды. Республикада егістіктің көлемі өте үлкен болды. 25 миллион гектар жерге жер жыртылса да, оған өнім жинаудың төмендеуі сол кезде тұрақты құбылысқа айналды. 1970 жылдары өзін өзі ақтай алмаған колхоздар мен совхоздардың үлесі
жыл сайын асып отырды. 15% болды 1970 жылы, 1985 жылы олардың саны 51%-ға дейін жетті. 1971-81 жылдары қойдың саны 3,4 миллион болатын болса, 1985 жылы өсу тоқтаған. Сонымен бірге күсіру осы жылдары дүние жүзінде ауыл шаруашылығына жарамды жерлері 63 миллион гектар жері бола тұрса да, әлемдегі ең жаңағы ірі азық-түлік сатып алатын мемлекет болды. КСРО-да жыл сайын шеттен 3,8 миллиард долларға азық-түлік сатып алынып отырған. 1985 жылының өзінде әрбір екінші бөлке нан мен әрбір үшінші қораптағы макарон осы Америка Құрама Штаттарынан, Канада, Аргентинадан әкелінген астықтан дайындалып отырған. Осы жылдары 1980 жылдарда халықтың нақты табысы төмендеп кетеді. Халық тұтынатын тауарлардың тапшылығы пайда болады. Күні бойы дүкендерде кезекте тұру дағдыға айналады. 1985 жылы осы Қазақстанның орташа жағдайдағы тұрғынның жылдық жалақысын 2-3 айы ғана жұмсалса, 7-8 айы 9-10 айлық жалақысы жұмсалмай қалған. Оның бас себебі осы тауардың зәрулігі, тауар тапшылығына байланысты жұмсалмады. 1979 жылы Целиноград оқиғасы да қазақ халқысының мүддесімен санаспай, орталықтың үстемдік әрекетінің көрінісі еді. 1979 жылы КГБ-ның орталық комитетінің саяси бюросы осы қазақ КСР-де орталығы Ерейментау болатын неміс автономиясын құру туралы шешіміне қарсы 16-19 маусымда шеру болып өтеді. Осы шеру болып өтті. Осы жылдары 1979 жылы өзінің әлемде халықаралық беделін нығайту мақсатында Ауғанстанға 1979 жылы 27 желтоқсанда күсірі өзінің әскерін, кеңес әскерін кіргізеді. Соғыс қимылдары Ауғанстанда 1989 жылдың 15 ақпанына дейін соғыс қимылдарын жүргізеді. КСРО-ның осы қадамын сол кездегі Біріккен Ұлттар Ұйымының 104 мемлекеті айыптады. 1982 жылы КГБ орталық комитетінің бас хатшысы Леонид Ильич Брежнев қайтыс болады. Қазан айында партия жетекшілігіне Юрий Андропов сайланады. Юрий Андропов Кеңес одағын 2 жыл ғана басқарып, 1984 жылға дейін, 1984 жылдың ақпанында қайтыс болып, осы жылы 1984 жылдың ақпанында жалпы партияның елді басқаруға мүмкіндігі жоқ. Алтын менеген Константин Устинович Черненко тағайындалады. КГБ орталық комитетінің бас хатшысы болды. Бірақ Черненконың да ел билігін ұстау мерзімі қысқа болады. 1985 жылы ғана соны басқарады. 1985 жылы Черненко қайтыс болып, 1985 жылы наурызда Михаил Сергеевич Горбачев КГБ орталық комитетінің бас хатшысы болып сайланады. Сонымен бүгінгі дәріс бойынша назар қойып, келесі кездескенше сау болыңыздар.